Індеттің қаупы сейілген жоқ. Оқушылар арасында коронавирус жұқтыру көрсеткіші өсіп барады. Оқушылы басталғалы 4000-ға жоқ бала дертке шалдыққан. Олардың 994-і кезекші сыныпта, қалғаны қашықтан оқитын балалар. Сондықтан арқаны кеңге салмай, сақтанып жүрген абзал. Коронавирус бой бермей тұрғанымен өзге инфекциялық аурулардың көрсеткіші төмендегені байқалады. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Марат Шоранов айтты. Безгек, полиомиелит, тырысқақ сияқты қауіпті инфекциялар биыл тіркелмеген. Ал туберкулез көрсеткіші 22%-ке азайыпты. Вирустық гепатит 42%-ке төмендепті. Қызылша 3 есеге, сальмонеллез 2, менингит 1,18 есеге кеміген. Жалпы инфекцияның 52 түрі бойынша көрсеткіш төмендеген. Ауру астан келмеу үшін азық-түлік қауіпсіздігіне бақылау үздіксіз жүргізілген. 28 мың түрлі тамақ өнімі тексеруден өткен, оның 15%-ы тиісті талапқа сай болмаған. Жалпы инфекцияның 52 түрі бойынша көрсеткіш төмендеген. Ауру астан келмеу үшін азық-түлік қауіпсіздігіне бақылау үздіксіз жүргізілген. 28 мың түрлі тамақ өнімі тексеруден өткен, оның 15%-ы тиісті талапқа сай болмаған. Жалпы биыл елдегі санитарлық эпидемиологиялық қызмет коронавируспен күресуге күш салды. В целом, уходящий год. Биылғы жыл әлем елдері үшін оңай болған жоқ. COVID-19 деп аталатын жаңа вирус пайда болды. Сол вирустың салдарынан туындыған пандемия әлі тоқтаған жоқ. Вирус пайда болған кезде оны қалай анықтап, емдеу керегін ешкім білгенде жоқ. Алайда біз осы вирустың алдын алу шаралары мен қорғану әдеттерін үйрендік. Диагностика жасап, жаңа инфекциядан емдеу ісін игердік. Бүгінде вакцинация сияқты спецификалық алдын алу шаралары қол жетімді. Сонымен қатар, біз қолда бар мәліметтерді пайдаланып, ауру жұқтыру көрсеткішін болжауды меңгердік. Осының арқасында алдын алу шараларын жүйелі жүргізіп жатырмыз. Алдын алу шарасының бірі ПТР-дан өткізу. Қазір тесттен өткізудің тәуліктік қуаттылығы 100 мыңға жеткен. Бұл әдіс арқылы вирусты анықтау жұмысы сәуір айында басталған болатын. Сол кезде елде небәрі 19 зертхана болған. Тәулігіне 6 мың адам ғана тест тапсыратын. Қазір 138 зертхана мен 48 арнайы бекетте сынама тапсыруға болады. Сәуір айынан бері 5 миллионға жуық ПТР тест жүргізілген. Ал ұжымдық иммунитет туралы айтуға әлі ерте. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің басшысы Айжан Исмағамбетова зерттеу жүргізіліп жатқанын айтады. Бұған дейін Алматы қаласында 55-56%-ке дейін ұжымдық иммунитет қалыптасты деген ақпарат тараған болатын. Результаты исследования, которые сегодня проводятся. Ұлттық қоғамдық денсаулық сақтау орталығы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірлесе жүргізген зерттеу қорытындысын алдын ала болжаммен жариялап отыр. Яғни қазіргі таңда бұл зерттеу толығымен аяқталған жоқ. Бұл жұмысты 2021 жылдың 20 қаңтарында аяқтау жоспарда тұр. Қазіргі таңда ұжымдық иммунитетті немесе зерттеуден өткен адамдарда антидене пайда болғанын куәландыратын толыққанды зерттеу қорытындысы туралы айтуға әлі ерте. Пандемия әлі аяқталған жоқ, дейді мамандар. Сондықтан босаңсымау керек. Әсіресе мереке күндері санитарлық талапты сақтаған жөн. Биыл көпшілік шараларға тыйым салынды. Мейрамханалар мен дәмханалардың қызметіне шектеу бар. Наргиз Бекмағамбетова, Ақсәуле Байменшина, Хабар 24.